Қайырлы күн, құрметті әріптестер! Бұл бейне материал 6-шы сыныпта Қазақстан тарихы пәні бойынша жаңартылған оқу бағдарламасы аясында құрастырылған бейне материалдар сериясының жалғасы болып табылады. Сіздердің назарларыңызға 80 минутқа жоспарланған сабақ жоспарын ұсынамыз. Оқушыларды жаңа тақырыппен таныстырмастан бұрын Қасымханның Сарайшық қаласының көне және бүгінгі күнгі Сарайшық қаласындағы жеті ханның кесенесі суреттерін беріп, сабақты төмендегі сұрақтар арқылы талқылаудан бастаңыз. Суреттерде нені көріп тұрсыңдар? Бұл суреттерді не байланыстырады? Қандай қорытынды шығаруға болады? Бұл іс-әрекет сынып оқушыларының ынтасын жаңа тақырыптың не жөнінде болатындығынан хабардар етеді. Егер де оқушылар тарапынан бұл сұрақтарға жауап беруге қиындық туындаса, олардың жас ерекшелігін ескере отырып, төмендегідей жетелеуші сұрақтарды қою арқылы қолдау көрсетіңіз. Мысалы, Қасым ханның суреті бойынша, бұл кім болуы мүмкін? Бұл адам қандай тұлға болуы мүмкін? Қалай ойлайсыңдар? Мұхаммед Хайдар Дулати Қазақ хандығының қай билеушісіне келесідей баға берген. Бүкіл шығыс дешті қыпшаққа билік жүргізді. Жошы ханнан кейін одан асқан құдіретті хан бұл жұртта болып көрген емес. Ал қала суретіне келесідей сұрақтарды қоюға болады. Суретте бейнеленген қай қала болуы мүмкін? Бүгінгі күні бұл қала бар ма? Тағы ненің суретін көріп тұрсыңдар? Жаңа сабақтың тақырыбын бастапқы ынталандырушы материал арқылы болжап алғаннан кейін презентацияның көмегімен сабақтың тақырыбын, оқу мақсаттарын, бағалау критерийлері және зерттеу сұрағымен таныстырыңыз. Ал біздің мақсатымыз Қазақ хандығының 16-17 ғасырлардағы дамуы бөлімінен Қасым хан тұсындағы Қазақ хандығының күшеюі тақырыбы бойынша Қазақ хандарының мемлекетті нығайтудағы рөлін анықтау, Қазақ хандарының сыртқы саясатын талдау деп аталатын оқу мақсаттарына зерттеу іс-әрекеті арқылы қалай жүзеге асыруға болатындығын қарастыру. Бұл сабақтың зерттеу фокусы дәлел болғандықтан сабақ барысындағы барлық іс-әрекеттер дәйектер құрастыруға немесе құрастырылған дәйектерге дәлелдер келтіруге бағытталады. Оқушылар түпнұсқалық және қосалқы деректермен жұмыс жасау арқылы деректердің қандай мақсатта жазылғандығын анықтап өзіндік қорытынды шығарады. Бұл іс-әрекеттер оқушылардың біліммен қатар дағдыларын дамытуға септігін тигізеді. Оқу мақсатына сәйкес оқушылардың жетістігін бақылау үшін бағалау критерийлерін белгілеп аламыз. Оқушыларды сабақ барысында бағалау критерийлерімен таныстыру арқылы оқушы алдын ала не үшін бағаланатынын біліп отырады. Келесі кезекте сынып оқушыларын үш топқа біріктіріп, әр топқа жеке-жеке тапсырмаларын беріңіз. Қажетті ақпараттарды жинау үшін әртүрлі тапсырмалармен деректер ұсынылады. Бірінші топ тапсырмасы – Қасым ханның билікке келуі. Екінші топ – Қасым хан тұсындағы Қазақ хандығының ішкі саясатының ерекшеліктері. Үшінші топ – Қасым ханның қасқа жолы заңдары. Бірінші топ тапсырмасына деректі талдауға төмендегідей нұсқаулықтар беріледі. Бірінші – Қасымның хан сайлану себебін түсіндіру. Екінші – Қасымның хан болу үшін қандай қасиеттерге ие екенін анықтау. Үшінші, Қасымның хан болып сайланғаннан кейінгі мақсатын сипаттау. Дескрипторлары. Қасым Сұлтанның хан сайлану себебін түсіндіре алады. Екінші, Қасым ханның жеке қасиеттеріне сипаттама бере алады. Үшінші, Қасым ханның мемлекетті нығайтудағы мақсатын анықтай алады. Күтілетін жауаптар. Бірінші, Қазақта хан болу үшін ақсүйек Шыңғыс ханның ұрпағы болуы шарт. Екінші, жасы үлкенді сыйлау, ынтымақтастықты қолдау. Үшінші, тәртіпті нығайту арқылы ел бірлігін күшейту, Сырдария бойындағы қалаларды Қазақ хандығына қарату. Осылайша, әрбір тапсырмаға күтілетін нәтижені жоспарласаңыз, өз жұмысыңызды жеңілдетеді. Себебі, алдын ала оқушыдан нені талап ететініңізді білесіз. Екінші топ тапсырмасына келесідей деректі талдауға нұсқаулық беріледі. Бірінші, бір орталықтанған мемлекет ұғымына сипаттама береді. Екінші, мемлекеттің басқару жүйесіндегі өзгерістерді дүниежүзі тарихы пәнінен өткен материалдармен салыстырады. Үшінші, Керей мен Жәнібек хан және Қасым хан тұсындағы Қазақ хандығының картасын салыстырады. Дескрипторлары. Дүниежүзі тарихы пәнінен оқыған білімін бір орталықтанған мемлекеттің белгілерін есіне түсіру барысында қолданады. Екінші, Қасым хан құрған
мемлекет бір орталықтанған мемлекеттің белгілеріне сай келетініне дәлел келтіреді. Үшінші, 16-шы ғасырдың басында Қазақ хандығының аумағының кеңейгенін салыстырмалы түрде көрсетеді. Үшінші топ тапсырмасындағы деректі талдауға нұсқаулықтар. Бірінші, Қасым ханның Қазақ хандығында заңдар жинағын құрастыру себебін анықтайды. Екінші, Қасым ханның қасқа жолы заңдар жинағы Қазақ хандығына қандай өзгерістер әкелгенін талдайды. Өзгерістерді салаларға жіктейді. Үшінші, заңдар жинағының маңыздылығына баға береді. Дескрипторлары, заңдар жинағын құрастыруға негіз болған кем дегенде екі себепті анықтайды. Екінші, Қазақ хандығында заңдар жинағы қабылданғаннан кейін қандай өзгерістер орын алғанын талдайды. Үшінші, Қазақстан тарихындағы Қасым ханның заңдар жинағының маңыздылығына дәлел келтіреді. Экономика, мәдениет және саяси салаларға қандай ықпалы болғанын тұжырымдайды. Бірінші топтық жұмысқа кері байланыс бергеннен кейін оқушыларға алдыңғы білімдерін пайдаланып, қолдану дағдысын дамыту бағытында карта мен жеке немесе жұптық жұмыс жасауын ұйымдастырыңыз. Бірінші, кескін картаға Қазақ хандығының Керей мен Жәнібек хандар кезіндегі аумағын түсіруге. Екінші, Қасым хан тұсындағы Қазақ хандығының аумағын түсіріп, екі картаны салыстыруға беріңіз. Қасым ханның жетістіктерін картамен жұмыс жасау барысында да көруге болатындығына назар аударыңыз. Үшінші, Қасым ханның қандай көрші елдермен дипломатиялық қарым-қатынастар орнатқанын картаға белгілетіңіз. Тапсырманы орындап болғасын, оқушыларға кері байланысты бір-біріне беруге мүмкіндік жасаңыз. Келесі кезекте оқушыларға Қасым хан тұсындағы Қазақ хандығының сыртқы саясатын зерделеу мақсатында әртүрлі тапсырмалар мен мәтіндер ұсынылады. Бірінші топқа 16-шы ғасырдың басындағы Қазақ хандығының шибаниттермен жүргізген сыртқы саясаты, екінші топқа Қасым ханның Ресеймен қарым-қатынасы, үшінші топқа Қасым ханның Моғолстан және Ноғайлармен қарым-қатынасын беруге болады. Келесі, егер де 4-ші топ болған жағдайда Қасымның Қызылбас, яғни Иран елімен қарым-қатынасын егер өзіңіз қосымша деректер тауып жатырған жағдайда ұсынуға болады. Дескрипторлары Қасым ханның Ресей мемлекетімен қарым-қатынас орнатуының ерекшелігін сипаттайды. Қазақтар мен шибандықтардың қарым-қатынасын қорытындылайды. Қазақ хандығының Моғолстан мемлекетімен және Ноғайлармен қарым-қатынасын талдайды. Оқушылар жинақтаған ақпараттарының қорытындысын постер түрінде ұсына алады. Әр топтың жұмысына кері байланыс беріңіз. Сабақ бойына жинақтаған ақпараттарын талдау мақсатында оқушылардың қолына Қасым хан жөнінде әр түрлі авторлардың деректерінен немесе цитаталарынан үзінді беріңіз. Бұл тапсырманы жұппен немесе жеке орындауға деректі талдау критерийлерімен бірге үлестіріңіз. Деректі талдау критерийлері – деректің авторын, негізгі идеясын, құндылығын және шектеулігін анықтау. Дескрипторлары – деректің жазылған уақыты мен авторын анықтайды. Деректің негізгі ойын сипаттайды. Деректің Қазақстан тарихы үшін құндылығын, дерек авторының қанға берген бағасын зерделейді. Деректі жазған автор Қасым ханның замандасы ма, ол қандай тұрғыдан жазған, тағы басқа себептерін талдайды. Сабақ барысындағы мәтіндер мен деректерді талдау нәтижесін қорытындылау мақсатында Қасым ханның атқарған іс-әрекеттері дәйектер арқылы пирамидаға берілген. Ендігі кезекте оқушылардың міндеті берілген дәйектерге дәлел келтіріп, бір тұжырымға келу. Мысалы, Қасым хан дала халқының дәстүрін сыйлаушы деп аталатын дәйекке қандай дәлел келтіруге болады? Оқушылар жасы үлкенді сыйлау, оның билігіне қарсы келмеу үшін өзін аулақ ұстау сынды деректерден дәлел келтіре алады. Сабақтың қорытынды бөлімінде сабақтың зерттеу сұрағына қайта оралып, оқушыларға екі сөйлем арқылы, үш сөз арқылы немесе бір сөзбен қорытынды түйін айтуға мүмкіндік беріңіз. Назарларыңызға рахмет.